Қайғылы жағдай. Құрылыс жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан облыстық полиция департаментіне қарасты емхана маңында әйел адамның үстіне темір сатының бөлшегі құлап, мерт болды. Оқыс оқиға күндізгі сағат 14:40 шамасында болған. Бұл жағдайға байланысты қалалық полиция басқармасының өкілі ресми жауап берді. Емхананы жөндеу жұмыстарын жүргізу барысында азаматшаның басына құрылыс сатысының темір бөлшегі құлап, салдарынан оқиға орнында қайтыс болғаны жөнінде хабарлама түскен. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 277 бабының 2-ші бөлігімен, яғни абайсызда адам өліміне әкеп соққан құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде қауіпсіздік қағидаларын бұзу дерегі бойынша қылмыстық іс тіркеліп, тергеп-тексеру жүргізілуде.